кеше ақорда сайты президент тоқаевтың ақорда резиденциясында нұрсұлтан алматы шымкент қалаларының және облыстардың әкімдерімен кенес өткізгенінде хабарлады президент әкімдердің есебін тыңдап облыстардың және республикалық маңызы бар қалылардың басшыларына пандемия жағдайында халықтың қажеттілігін қамтамасыз ету маңызды екен атап өтті жұмыспен қамту жол картасын тиісті деңгейде жүзеге асыру жөнінде қатар нақты тапсырма берді деген баспасөз релизінде